Ары қарай бағдарламаны жалғастырайық. Жалғастыру үшін күні кеше кішігірім сөзге келіспей арты бір сыйлықтармен татуластырып жіберген Нұрдәулет пен Аиданы ортаға алып алайық. Келіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Аяқ қалай Нұрдәулет? Аяқ кеше қойдан кейін. Аяқ мошы болып тұр. Жақсы болып қалды ма? Кішкене. Көп ойлы қашқы істеме келді. Кеше қашқы істеп кішкене. Біздің жігіттер ары бері жүргізгім келіп тұр. Күшті жүреді, басқаша жүреді. Аха. Әзіл ғой. Иә, бір амандасып берейін, иә. Амандасыңыз. Ассалаумағалейкум қазақ елі, қырғыз елі, жалпы әлем. Қалайсыздар, амансыздар ма? Әлеміз, жалпы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. 20 миллионға жеттік. Иә, 20 миллионға жеттік енді. Осы жерде отырғандардың барлығы атсалысып бір подписчик жинағанда бір андай азарт болады ғой. Соны тура солай андай халықтың санын жинағанда азартпен кірсек. Азартпен ба? Бұйыртса. Иә, бұйыртса енді тезірек үйленіп, сіздер де демографиямызға санын арттыруға көмектесіңіздер енді еліміз үшін. Жалпы Аида, қал жағдайларыңыз Алматыға келгелі мен кеше сторисін байқап қалдым Аиданың. Алматыға келсем дейді, мен шаршаңқы жүрем дейді. Неге ондай екен? Әлде Нұрдәулет мазаңызды алып қоя ма? Жоқ, негізі Бішкекте жүрген кезде ата-анаң қасыңда, бір туғандарың қасыңда, өзіңнің үйің дегендей еркелеп жата бересің, ештеңені ойламайсың да. Мына жаққа келгенде кішкене болады. Тамақ ішу керек. Тамақ ішу керек, ақша табу керек деген нәрселер. Кішкене өзімді есейген адам сияқты сезем Алматыға келген кезде. А Бішкекте еркелеп, ештеңені ойламай жүре беремін. Соны айтқым келген. Анан одан кейін кішкене өзімді жалғыз сезініп қалғаным бар. Өйткені Алматыға келгенде негізі менің ағам да, досым да Нұрдәулет. Бірақ кені барлығын орнын басатын адам Нұрдәулет. Менің атанам Нұрдәулетке сеніп жіберді осы жолы. Өзің қара Аидаға дегендей. Бірақ Нұрдәулеттің мінезі қатты өзгеріп кеткен Альмира ханым. Бұрынғыдай емес, қазір қатты өзгеріп кеткен. Соңғы айда деп те айтсам болады. Дөрекілігі бар. Жалғыз тастап кететіні бар. А мен Алматыда сенетін адамым жоқ қой. Өз-өзіме сұрақ қоямын, мен не істеп жүрмін мына қалада? Не үшін деген сияқты. Нұрдәулет. Я енді мінез өзгерген, дөрекілік деп жатыр ғой. Оның барлығы пас ситуация болатын нәрселер негізінде. Жоқ. Я, бар дөрекілігім бар. Ондай дөрекілік негізінде жалпы негізі барлық жігіттерде, барлық отношениеде бар деп ойлаймын. Амира ханым, бірақ мен Айка саған бетіңе қарап тұрып, сен мұндайсың, сен сұндайсың деп мен саған жаман нәрсе айтқан емеспін. Иә, болады. Сен әңгімені тыңдамай жатқан кезде мен сол әңгімені айқайлап айтатыным бар, дауысымды көтеріп. Бірақ та мен сенің тарапыңа қарай ешқандай жаман сөз айтқан емеспін. Нұрдәулет, мен оны түсініп тұрмын, бірақ білесің ба? Сен маған дөрекі сөйлеген кезде де мен саған айтам, мен көңілімді ауыртпашы, мен көңілім қалып кетеді, может, қайдан білесің, қатты сөйлемеші маған деген сияқты. Бірақ сен қатты сөйлейсің, иә, оның арқасына келіп кешірім сұрау деген сенде жоқ. Мен барамын, мен саған қайтадан өзім жазам, қайдасың? Сөйлесейікші деген сияқты. Мен саған бірінші келгеннен кейін, жарайды Нұрдәулет, сенікі дұрыс бола салсың, мен кінәлімін дегеннен кейін барып сен кешірім сұрайсың, ал менің көңілім ше? Иә, енді дұрыс айтасың. Негізі енді қарап отырық қой, досым, бауырымсың ғой, не дегенмен менің жасаған қателігім жасамаш деп айтқым келеді дәл осы тұрғыда саған. Себебі мен дәл осындай ауыр сөздеріммен естеріңізде болса Ақботадан айырылып қала жаздағанымда ше, сол үшін де тынышталайықшы өтініш. Иә, сол үшін де мен қанша рет айтамын ғой, өз жасайым, өзіміз жасап аламыз да біз өзіміз байқамай қаламыз кейде қалай ол кісіге ауыр тиетінін. Сол үшін осы ауыр сөз, ауыр сөйлеуді әдет қылмайық. Бұл әдеттің арты ертең отбасылық өмірде тұрмыстық жағдайда зорлық, зомбылық деген нәрселерге де алып келіп жатады, досым. Әдет қылмайық.
өз-өзімізді түзейік, жұмыс жасайық деп айтқым келеді. Бұл жерде Айданың ренші орынды. Сен үшін Қырғызстаннан келіп отыр ғой. Сен үшін, сен деп қазірдің өзінде айтып отыр. Менің барымды, ағамды, досымды, жанымды, болашақ жарымды сенсің Нұрдаулет деп отыр да. Сол үшін де отбасының сөзін, батасын алып сенің алдыңа келгеннен кейін сен де бұл қызға қарап кішкене жылы-жылы сөйлесең екен деген үлкен өтініш менде. Өте дұрыс айтасыз, Шерхан. Және де Нұрдаулет, біз сіздің мінезіңізді жаман демейміз, иә? Тек қана адам ашуланған кезде сіз әрине аузыңыздан сіздің дөрекі сөздер шығады. Ашуға булыққан кезде адамның аузынан не бір сөздер шығады, иә? Сол кезде сіз Айданың көңіліне тиіп аласыз. Айданың ғана емес, жан-жағыңыздағы адамдардың барлығына сіз сол дөрекі сөздеріңізді айтуымен, сондай бір ашумен сіз кері әсеріңізді тигізіп жүресіз. Ол өзіңізге жаман біріншіден. Және де бұл жерде дөрекілікпен, ашулықпен сіз біреудің жеке құқығын таптауымен тең боласыз. Сол үшін кішкене дөрекілікті қою керек. Иә, Альмира ханым, оның барлығын білемін. Және мен өзіммен ол жағынан күресіп жатырмын. Айдан өзіне де айтқан болатынмын. Бірақ шыны керек осы енді ханзадалыққа дайындық болды, не болды? Иә, дәл осы тұста мен есіме түсіп отыр да, тура Расулбек пен Заренаның ара қатынасында да тура осындай дөрекі мінездің кесірінен көптеген жаңағыдай түсінбестік болды да. Тура осылай Нұрдаулет сияқты Расулбек те дөрекі мінезімен Заренаны қатты ренжітіп алған болатын. Осындай жігіттерден мен қорқамын да, жай ғана таныстықта осындай мінездерін көрсетіп жатса, ертең отбасын құрып жатқанда одан да зорғысын жасауы әбден мүмкін. Сондықтан мен Зарина мен Расулбектің ара қатынасына осы дөрекі мінезінің кесірінен қарсы болған болатынмын. Және де әркім әртүрлі ойлайды ғой, бірақ дегенмен де мен дөрекілікті нағыз мәдениетсіздік деп танитын едім. Мадина? Иә, әрине мен де ойлаймын, бұл мәдениетсіздікке жатады. Алдында Зарина мен Расулбек ортаға шыққан кезде де айтты ғой, Расулбектің мінезі бар, дөрекі сөйлейді деп. Бұл мүлдем дұрыс емес деп ойлаймын. Енді бұның арты қол көтеруге айналмайды дегеніне кім кепіл бере алады деймін да, Бауыржан мырза, Альмира ханым. Және де Нұрдаулет пен Аиданың ара қатынасына тоқтала кетсек, негізі Нұрдаулетті сыртта да байқаған болатынбыз. Аида арқасынан жүріп кешірім сұрап, Нұрдаулет, сен сәл дөрекілігіңді бассаң бәрі жақсы болады. А мен былай айтқым келіп отыр да, негізі барлығы айтып жатыр ғой. Осы сәтте мен айта кетейінші, қазір ренжімесеңіз. Иә, негізі менің Заринаға сол сәтте дөрекілік көрсеткенім өтірік емес, ақиқат. Мен ол кезде шыны керек бір ашу үстінде, реніш үстінде болып қалған шығар ондай жағдайлар. Бірақ айтады ғой, ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос дейді. Негізі кез келген нәрсені ақылға салатын болсақ, шыны керек ол дөрекілік деген нәрсе ол өте орынсыз нәрсе. Иә, сол кезде сол дөрекілік көрсеткеннен кейін мен Заринадан да, Заринаның анасынан да, туыстарынан да кешірім сұраған болатынмын. Қазір Аллаға шүкір, барлығы жақсы, барлығы дұрыс. Кеше Альмира ханым айтып қалды ғой, енді ер адам ашуланса тек қана шығып кетіп қалу керек, сөйлеспей ашуын басып келу керек деп. Өте дұрыс деп ойлаймын сол нәрсе. Осы орайда былай түсіндіре кетсем, басқалардың жеке шекарасын құрметтемей, оларға деген мәдениетсіздік көрсету мен жалпы қоғамның нормаларын елемей, өзгенің көңілін аяусыз кірбің келтіру, бұл да бүгінгі таңда заңмен қарастырылады. Абай болыңыздар. Адам баласы әлемді өзгерту үшін ең алдымен өзін өзгерту керек. Өзімізді дұрыс жаққа өзгерте білейік. Иә, отбасының тірегі ер азамат қой негізі. Ер азамат өзін түсесе, отбасы дәл сол жолмен жүреді ары қарай. Әйел де соған қарай жүреді, бала шаға да соны көріп өседі дегендей. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін Аиданың тағы да айтатын қандай сырлары бар, жарнамадан кейін бірге білеміз. Көрме жарнамадан оралдық. Жаңа енді әңгімемізге түйе кеткенде қатысушылар да өз пікірін айтты. Көздері ашық, көкірегі ояу жандар екені тағы бір көзім жетті. Бұл өмірде сыйласып, бір-біріміздің
талғамымызды және бір-біріміздің құқығымызды біз бауға тырыссақ деген ізгі ниет. Енді бұл жерде айтқымыз келген Нұрдәулеттен басталып кетті де, бір Нұрдәулет жаман деп айтқымыз келіп тұрған жоқ, бірақ дегенмен де арадағы түсініспестіктің кесірінен кішігірім Нұрдәулетте сәл осындай сан пікірлерге қалғаны рас. Енді Нұрдәулеттің де сөзі бар жаңа, мен енді Ханзадаға дайындалып Ханзадада алғым келіп жүргеннен кейін ашуда жүрмін дегендей. Бәке бұндай Бауыржан мырза, бұндай случай барлық отношениеде бар негізінде ше. Бірақ та негізі қазір полный түсініп отырмын. Негізі кешегі біз нерде табысып кеткеннен кейін екеумізді тағы да дұрыстап сөйлескенбіз. Енді осы жерде де тағы да нүктесін қояйық деп сол әңгіменің ортаға шығып отырмыз. Иә, ондай нәрселер дұрыс емес. Мына жігіттерге де айтарым, Шерхан бауырым да айтып отыр ғой, мен қателігімді жасама деген сияқты. Мен бірақ та осы жерде отырған қыздардың алдыңғы жыл, алдыңғы сезонда болсын, осы сезонда болсын бір қызға тіл тигізген емеспін. Былай ауырсыз айтқан емеспін. Әшейін сөзді бүйтіп неғылмай жатқан кезде дауыс көтеріп сөйлейтінім бар, бірақ та менің рожам суық көрінген. Менің түрім деп айта ғой. Менің түрім суық көрінген қызға. Солай солай суып, жаман сөз айтып жатқан сияқты көрінеді да болғанша. Ал мен қазір енді оған айттым. Енді иә, жарайды, дауысымды көтермеймін. Мен өзіммен өзім күресемін. Жалпы мына экранның ар жағында отқан ағаларымызға да, інілерімізге де шынымен бір айтқым келіп тұр, кеңесім бар да, ақыл демей ақ қояйын енді. Бірақ негізі шынымен де дұрыс емес дауыс көтеріп сөйлеген әйел адам затына. Ол табиғаттар сондай да, просто әйел адамдардың табиғаттары сондай. Оларға просто өздерінің тілдерімен айту керек. Олардың өздерінің тілдері бар. Олардың тілдері грубый етіп сөйлеу, дауыс көтеріп сөйлеу ондай емес. Олардың тілдері олармен шай ішіп отырып сөйлесу керек. Олар күйеу жұмыстан келген кезде не үшін шайға шақырады әйел адамдар? Өйткені сөйлескісі келеді, сұрақ тарқысы келеді. Шай ішіп отқан кезде көптеген әңгімелер айтылады, ішіндегі нәрселер айтылады. Күйеу тыңдау керек та, сонымен өзінікін айту керек. Ортақ шешім сол жерде шешіледі. Біз Аид екеуміз сөйттік кеше. Кафенеге бардық, бірақ біз енді тағы да бізде енді қазақтарда сөз бар ғой, сүрініп кетпе, сүрініп кетсең болғаны, дей бергін бауырым басыңа қырсық орнады. Адам дегенің аяқ асты сорлауы, аңдамай басып сүрініп кетсе болғаны дейді. Жігіттер, еркектер, жалпы сүрініп кетпейік. Біз не айтсақ та ол әйел адамдар нәзік болады, көңілдеріне алып қалады. Ол көңілге алып қалған кішкентай нәрсе түссе, ол үлкейе береді, үлкейе береді, үлкейе береді, содан кейін үлкен ренішке айналады ол. Кішкентай дегеннен шығады, бір кішігірім сыйлық келіпті. Бұл сыйлықтар Нұрдәулет пен Аидаға қолдаушыларынан. Қандай керемет. Былай бір ауыз айтып берсеңіз, не беріп жатыр, не беріп жатыр деп қызық болып жатыр. Сен кім анау Нұрдәулет, өзің қазір көріп тұрғандай болдың ғой. Сенің сыйлығың ба? Или сіздерге берген сыйлық па? Хаты бар ма екен? Қолдаушыларынан ба? Хаты бар ма екен? Білекті ғой. Қастарыңызға барып әрекет жасамаса хат бар ма, жоқ па? Хат жоқ. Хат жоқ па? Онда біздің атымыздан деп әзірлеп жатырмын. Қошемет тұрып қойыңыздар, керемет сыйлық біздің жұбымызға қолдау ретінде білдіріп жатыр. Бәрі орында ма екен, дұрыс па екен? Қымбат мына жерде Әлмира. Маған іздеп жатырмын. Саған шықпай жатыр ма? Мен ішінде Нұрдәулет екеуміз маған сияқты ғой барлығы. Қызға керек нәрселер екен. Бірақ ішінде хат жоқ екен, мына кім екенін білейік, болмайды әйтпесе. Енді инстаграмға жазатын болар, рахмет білдірсеңіздер. Аиданың түрі қорқып кетті ғой, білейік десе. Хат қаяқта бұны? Қазір біз Жандостан сәлден кейін сұрата жатармыз. Енді қолдаушыларынан дейді ғой, менің ойымша енді ер азаматтан емес. Жоқ, біздің қолдаушылар негізі андай қағаздар болатын ішінде. Өкінішке орай біз бұны қабылдай алмаймыз. Хатымен келсін, сол өзі қабылдаймыз. Маған кен де барлығы сол үшін қызғанып қалды. Жоқ, көрейікші ол. Сіздердің қолдаушыларыңыз екі бөліп жармау керек қой, екеуіңізге. Жоқ, хаты болса, хотя бы. А, ер азамат па деп ойлап тұрсыз. Жоқ, білмейміз ғой, енді хатымен келсе дұрыс болады. Жақсы. Жандос, сіз хатын сұратыңызшы, өтініш. Мен ұялы телефоннан смс пен жазып жіберсе де мен де қос кетсем бола ма? Негізі Нұрдәулет қызғаншақ екенсіз. Жоқ, енді дұрыс қой, Альмира ханым, любой ер азамат солай істейді деп ойлаймын. Естілмей жатыр, естілмей жатыр. Осы жерде
қосып кетсем ала ма, тілек ретінде айтып кетсем ат, інім болып тыңдай ғой деп айтқым келеді саңыр бола кім Нұрдәулет. Сен қасында қызды бағала, бағаласаң басыңа бақ қонады, қуана біл қасында жүргеніне, қуансаң басыңа құт қонады демекші. Всегда қыздар, жігіттер қыздарыңызды бағалап жүріңіздер деген келеді осы кезде. Негізінде Айда күшті қыз ғой. Айда мысалы қасында Нұрдәулет қанша айғайлап жатса да, басынып өзін бір саты төмен түсіріп сөз қайтарғанын көрген емеспін. Сол үшін қасында қызды бағала деген келеді Нұрдәулетке. Өте еркектік шешім қабылдады бағана. Бағана енді бір әңгімеге орала кетейінші, Альмира ханым, сіздің әңгімеңізге әңгіме қоса кетейін. Ашылған кезде шығып кету керек дедіңіз. Сол кезде ойлап тұрмын да, қазір еркектердің барлығы ашуланған ситуация болса шығып кетіп сыртқа шығып бір спортпен заниматься етсе деймін да, ажымайын сезім тура кетеді, зато дене шынығады и ашуы да тарайды да. Осы еркектер қауымы қолдансаңыз. Мен айта кетсем бола ма, Альмира ханым? Негізі Альмира ханым, қазір көрермендер болсын, кім болсын, может қатысушылардың арасында ойлап қалуы мүмкін, Нұрдәулет соншалық дөрекі ма деп. Дөрекі болғанда былай қатты сөйлеп қоятыны бар, иә. Бірақ қазір ойлап тұрмын да, менің өзімнен де шығар, менің еркелігім шығар ол, менің еркелігімді көтере алмай қалатын шығар дегендей. Бірақ мен Нұрдәулеттің несін жақсы көремін, несін бағалаймын, құрметтеймін, өйткені Нұрдәулет бір рет те маған қолын көтермеген ешқашан. Дәнес жұптарды да көріп қаламыз, жігіті қаты дөрекі сөйлеп қолын көтеріп қойғаны бар, бір жерін көгертіп қойғаны бар деген сияқты қоғамда да болып тұр. Бірақ Нұрдәулет бір ретте ондай көрсетпеген маған. Қатты ұрсысып атқан кезде бұрында шық кететін, залға барып өзін ашуын басып келіп сөйлесетін. Қазір ол кезде мен кішкене истеричка болғам, қазір мен басылып қалғам, кішкене ашуланып баратқан кезде мен үндемей қалам, соны мен тема жабылып кетеді. Жарайсыз. Жоқ, сен кінәлі емессің. Мен кінәлім деп ұрысып кеткенсің ба тағы да? Иә, екеуіңізге бәрі жақсы болсын. Нұрдәулетті енді біз танимыз ғой, жаңадан келгеннен бастап. Сондай бір сабырлы жігіт негізі. Қатты ашуланбаса, қатты ашуландырып жібермесе, өздігінен шығаратындай бір дүние болмаса, ол бір аса қатты тез ашулана қоятын ер азамат емес негізі. Сол үшін бәрі жақсы болсын. Иә, дөрекілікті қояйық. Сол кезде бәрі жақсы болады. Болды, қойдық. Жайғасыңыздар. Сал бағдарламан жалғастырамыз, жігіттер мұңаймаймыз, бәрі дұрыс, бәрі күшті, өмір керемет. Ал біз бағдарламан жалғастыру үшін ары қарай Димашты ортаға шақырайық. Кеше ғана таныстық орнаған, келіңіз. Бақ, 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 қандай ғажап ес, шат, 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 қиялма әлес. Қандай ыстық жүрегімен сүйіз, созылған кірпігімен кеш. Неге қатты жүгірдің, Димаш, дұрыс па? Енді жүгіріп келте отқан жарсыздар, енді жел аяқ болып. Үміткерім көрім келіп тұр, Альмира ханым. Бірақ қатты. Сіз басқа себептер естіп отырсыз мына жақтан. Не деп отыр, кім? Не үшін? Жүгірсең аяғын қойып дегенсің ба? Мен жүгірсем де махаббатыма қарай жүгіріп отырмын ғой. Сол сөздер жаңа қайда кетті екен танысуға келгенде. Жақсы, би патшаны шақырайық олай болса, иә? Келіңіз. Иә, шақырайық. Бипатша, қайырлы күн, қалыңыз қалай. Сәлем бердіктер, қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Ана, нені, жаныңызда қоя саласыз ба? Көрсет қойыңызшы? Димашқа қолдау ретінде алып келген. Рахмет, көп көп. Шын байдам қуанып қалдым. Қат қуанып қалдым, Альмира ханым. Неге десеңші, неге қуанып қалдым деп. Неқтағы бір қатысушы поддержка беріп отқандардың арасында біреуінде Димаш деген плакат болмаған ғой. Содан байқап кәдімгідей өзіңіз ойланып, иә? Жоқ, менің ойымша бізде Ернардың да аты жоқ, иә? Бір үміткер жасап бергені бар. Кімдікі жоқ? Нұрболат та жоқ. Жоқ, Нұрболат та бар ғой? Нұрдәулетте жоқ, иә? Иә, Нұрдәулетте Аидасы отыр деп айтып. Осы үшеуінде, иә, жарайды. Иә, сол себепті оған бір қатты уайымдамаңыз. Мен оған не айтқан жоқпын. Бір көңіліңізге алып қалған сияқты айтып жатыр екенсіз. Жоқ. Қалайсың, бәрі жақсы ма? Шүкір, жақсы, өзің қалайсың? Көңілің кең? Альмира ханым, бірінші келген кезде тұйық болып отырған кезде, еді ғой? Ол кезде қобалжығанмын ғой. Кездесу деген кетті ғой әңгіме деген, ойба. Кездесу болды?
Кезектин казакчасын деп. Бейсенби күнү келдиге Алматы қаласына Актаудун коюнда. Қаға барамыз, қаға барамыз деген әңгіме болды. Сол мен каз-каз бір жаққа барамыз деп қоям. Онда мен де Алматыға енді келгем ғой, білмеймін ғой Алматын деген қақта не бар екенін. Каз-каз деп қоям, арзым берзім қаға барсам болады, қаға барсам болады деп. Білдірген жоқ мен несі қалды оның Алматын деген. Білмей қалып енді сасылақтық басында болмайды ғой. Сол мен тамақтанып алдық біріншіге. Сосын барып енді Алматыны білмеген соң барып сұрастырып барып бер Алматын жоғарыдан көрейікші деп бана айналатын несе береміз бе? Сол жақта Алматын жоғарыдан көріп екеуміз жақсылап әңгімелестік. Әңгіме деген өте шебер екен кәдімгідей. Ашылып бірдесін ашылып кеттік екеуміз бір-бірімізге. Сондай бір қызықтары болды. Тағы да қоса кетеріңіз бар ма? Иә, сол тамақтанып алдық. Сол Алматыны білмеймін, ол да білмейді екен. Сүттетін неге барайық деді, медеуге барайық деді. Оказывается, медеу жабық екен. Сосын бір торговый центрде катокқа барайық деді. Екеуміз де каток теуіп білмейміз, сонда да барайын деп жүрік еще. Ана білмейтін нәрсені жаңадан бастап бірге бастайықшы дедік те, бірге үйреніп құлап болсын, бірге сүрініп, бірге көтеріліп деген секілді ғой. Иә, сосын сұмырай келсе су құрайды деп ол да жауап қалыпты. Айттым ғой әңгіме жібереді. Сосын сәл жүрдік та сыртында не бар екен, колесо бар екен, соған міндік. Иә, анандай үлкен колесоға міндік, Алматыны жоғарыдан қарадық. Қалай, өзіңіз биіктіктен қорықпайсыз ба? Жоқ жоқ, мен неге экстрим нелерге жақсы көремін. Иә, плюс плюс минус болу керек дейді ғой. Мен негізі биіктен қорқатыным бар. Бағана төбеге шығып бара жатып, бағана ойын басы жаққа аудар керек деп бағана видеоны қойып қоямын. Әңгіме айтып тұрсам өзім қорқып барамын, көтерілген сайын біліп қоймасын деп, мына жерде ұялып қалмайын деп сонда өзімдікін бермей шықтым. Қазір мойындап отырмын, мен бұдан кейін біліп жүресің. Енді сосын барып жақсы әңгімелер болды Әлмира ханым, шынымды айтамын. Енді алдындағы таныстықтар болды ғой. Өзім ашыламадым немесе маған ашыламады ма, бұл құдайдың бір белгісі ме деп қоямын. Екеуміз бір-бірімізге қатты ашылып әңгімелесіп, отбасы бар, басқасы бар. Толыққанда бір 100-ден 30% бір-бірімізді таңдық деп айта аламын. Сосын барып бұл да енді Алматының ішінде емес, сәл сырт жағында тұрады екен. Сонымен деген бір досымды шақырдық та кеттік қойшым. Сағаттап Алматының сыртында. Ой жаққа бардық, ой жақта адастық. Бұл да білмейді ғой үйіні. Толық адресін білмеймін мен жетім. Олғай жақ. Чымалғанда. И мен примерно көшеде магазиндердің атын мен білемін да, үйге қалай бару керектігін. Сіз түгеспен бардық, потом дейтін көшеде біреулерден сұрап-сұрап, әйтеуір бір магазинді танып қалдым, сөйтіп бардық. Иә, осында деген магазин болу керек, сол жерден бұрыламын деп қояды ғой. Ал енді сол магазин тауып бара жерде. Кеттік магазин іздедік, ана жаққа іздедік. Сонымен осындай қызықтар болды. Ішқоңыр ауылына бардыңыздар ма, әлде станция жаққа? Станцияға бардық. Қайтарда адаспай қайттыңыз ба? Қайтарда адастық, обязательно. Келерде де адастық, қайтарда да адастық. Сұрастырып не қылдық. Сол кезде де телефонды зәрекіс отырып қалады, сондай закон подлестілер болады ғой. Сондай қызықтар болды. Ауыр болды, қиын болды. Сұрақ қойып кетсек, Бибатша, қош келдіңіз. Өте құлпырып отырсыз бүгін. Рахмет біздің жігітке қолдау көрсетіп атқаныңызға. Енді ата-анаңыз не деп жатыр? Алыста енді басқа қалада шығар ата-анаңыздар. Иә, иә. Көзқарастары қалай болып жатыр? Жігіт жағына не білдіңіз, не сұрадыңыздар деген сияқты. Қай тұстарына соны айтып кетеңіз. Ата-анам енді мені қолдап жіберді ғой. Бәрі жақсы, өзің қарайсың ғой деп жатыр. Бастысы маған ұнаса болды ғой. Жігіттің ұнаған жақтары пока енді толық танып білдім деп айта алмаймын. Былай ақ көңіл, күшті, бұрыннан танитын адам сияқты, күшті сөйлесіп кеттік, дым тұйықтығы жоқ. Ары қарай тәтті әңгімені және де танысы жалғаса ма жоқ па, барлығын құрметті көрермен жарнамадан кейін бірге білеміз. Жарнамадан оралдық. Бірден белгілерді жаза кетсеңіздер, белгі Айжанның қолында. Не деп тұр екен, Айжан ханым? Аха. Ұмыт мені. Жігіттер, сыртта таныспаймын, ұмыт мені. Мен тек қана танысамын, қосылайықта танысу айып па? Не деген ұйқасы? Жақсы, жақсы. Қосыл. Жақсы. Келесі Ғалия ханымның қолында. Аха.
Bağın baylamaymın, ol jan turalı eş şamandı koylamaymın. Bağırjanağa ruhsat bolsa. Айта ғой. Пікірім бар еді. Енді сырттай қараған кезде екеуі өте жарасымды деп айтсам болады. Бұйырса, енді осы екеуінен жұп шығады деген сенімдем. Енді Димаш, ата-аналарың не деп жатыр? Ата-аналарың қалай енді бір кездесіпсіңдер, бәрі жақсы болды. Ата-аналарың ойлары қалай болып жатыр? Иә, осы тұста кездесуден кейін барып анаммен сөйлескем. Негізі алдында осы жобаға келмей жатып, мен осы енді үйлену керек деп ана қадам жасап, сол кезде анамнан сұраған едім. Мама, енді мен өзіме қарағанда сіз мені жақсы білесіз. Маған айтыңызшы, момындау немесе пысықтау қыз керек па деп. Сол кезде мамам ойланбастан саған Димаш пысық керек. Сен пысық болатын жерде пысық боласың, момын болатын жерде момын болып қаласың. Постоянно пысық болмайсың сен дейді да. Өзің керек кезде ғана қолданасың. Ал саған постоянно пысық болып сені сүйреп жүретін деген секілді қыз керек деген. Осы баған кездесуден кейін барып көріп, біліп, мама пысық қыз екен деп. Балам болды онда, әр жерге бір ойнау емес, бір ойланып жүретін жігіттердің бірі болсай деген секілді қылып, осы қызға тұрақтал деп айтқан болатын. Енді Альмира ханым, кешеде бір жағдайды айта кеттім. Осы енді қоғамда болып жатыр. Зорлық зомбылық бар, дөрекі сөйлеу бар, осы жерде қозғалып жатыр. Алдында бір болған оқиғада, тақырыпта сол моментте мен бір қателігім кеткен еді. Сол жерде жалпы әйелдер қауымынан, қыз келіншектерден басым дейіп тұрып кешірім сұраймын. Жалпы негізі қыз деген гүл дейді ғой. Оны бағбаншы қалай бағады соған байланысты. Жақсы бақса ол гүлдей жайнап өседі, жаман бақса ол солып қалады деген секілді. Барлығы ер жігіттің қолында деп ойлаймын. Сол себепті осындай жалпы осы жердегі қыз келіншектеріміз, қыздарымыз гүлдей жайнап жүрсін деген ниетте осы қыздарға берейінші. Рұқсат қыздар. Димаш, енді бір талын үміткеріңе бермейсің ба? Кім не қылса, қоя тұршы. Димаш, жарайсың, жарадың. Енді өзіңнің қателігін түсіне отырып, бас иіп кешіп сұрады. Мынау бір гүл ең соң қалған. Бұл Назгүл әпшеге. Назгүл әпшеге, жарайсың. Енді жарайсың, Димаш. Бәріміз түсіндік. Енді құрметті көрермен, осы жерде бір айта кететін жайт. Адам қауіпсіздігі, адами дұрыс қасиеттерді қолдайтын заңдар ғана қазіргі таңдағы орын алып жатқан түрлі озбырлықтарға қарсы құрал болып отыр. Негізі кез келген зорлық зомбылық әрекеттеріменен бұзақылық актілер мемлекеттік заң аясында қатаң жазаға тартылатын болады. Себебі қазіргі таңда өзіміздің қабырғамызды қайыстырған оқиғаға куә болдық, олай болмасын деген бізде барша жігіттерімізге, жалпы осы қазақстандық адамдарға үлкен үндеу, олай болмайық біз деген. Ау, зорлық зомбылыққа әйелдерді басыну, әлсіз нәзік жандыларды басыну дегенді доғарайық. Ол кісілер біздің гүліміз, ол кісілер біздің нұрымыз. Бір сөзбен айтқанда, еркектің әйелсіз күні жоқ. Әйел бар жерде береке мереке бар. Қатты сөйлеу, мұңайтып қою, жылатып қою, бір шапалақ немесе жұлқу деген мүлдем болмасын дейміз. Жігіттер, соны қолға алайық. Нәзік жандыларға нәзік қарайық. Ер жігіт. Осы орайда бауыржанымызға өте керемет айттыңыз. Негізі заң туралы да барлығын айта кеттіңіз. Бағана да қозғалып кеткен еді осы мәселе негізі. Жігіттің дөрекілігі туралы. Жалпы енді бір андай қыздарда кейде осындай бір нық дөрекілеу жігіттер ұнайды деп қалады, бірақ солармен танысқаннан кейін арты өкінішке, үлкен өкінішке ұшырап жататын жағдайлар жоқ емес өмірде. Осыған байланысты айта кетейін деген, мінез болу керек, қатал болу керек, бірақ орнымен де
kontrol болу керек адамда, еркекте, ер азаматта. Сол кезде барлығы жақсы болады деп ойлаймын, барлығы жақсы болады деп ойлаймын ара қатынаста. Ал енді одан әрмен қарай жағы ашуды қысып, мен қаталдығым болса екен деп ер азамат өзін ұршықтыра беретін болса, онда үлкен қаупы орасан зор деп айта аламын да. Сондықтан да осы жердегі жігіттерге де өзімде ашушаңдығым бар ғой, жалпы өзіме де, жалпы көрермендердің ар жағында отқан ер азаматтарда қатты бір қан қызу қызулықты дәл әйел азаматтың тарапына қарай қоспай қойсақ берекелі болады деп ойлаймын жалпы. Өте дұрыс айтасыз. Бағана бір нәрсе байқап қалған сияқты едім мен. Әңгіме барысында не алған кезде, шығып бара жатқан кезде мынандай бір болады ғой, бір қытығыңа тиіп күліп бір тиіскен секілді болып, соған сұрайын деп едім, Шерхан сенде бәрі жақсы ма негізі? Қытығыңа тиіп дейді. Сөйлесіп отырған кезде маған байқап жатырмын да, бір күліп бір мазақ етіп отырған сияқты секілді көрінді маған. Сені ма? Иә, екеумізді болсын, мені болсын. Жоқ, жоқ бауырым, мен ешкімді мазақ қылмағанмын, қылмаймын да негізі. Сен оны өзің солай қабылдап отырсың да, себебі сен солай ойлап отырсың. Менің ойыма үш ұйықтасам түсіме кірмепті, дәл сенікіндей ой. Жоқ енді. Оны қайдан шығардың? Именно не ұнамай қалды саған? Жоқ, әңгімелесіп отырған кезде бір күліп, бізде әңгіме болады ғой, бір әңгімені үстінен алар. Не айтып отыр мыналар деген секілді бір солай бір кейіп таныттың да, соған мен. Жоқ, Димаш, қарашы енді, өзің тәтті әңгіме айтып келеттің да, соның дәмін кетіріп жатсың өзің. Өзіңмен өзің шығарып жатсың. Жоқ, мен вообще түсінбедім. Сен сұрақ қойған кезде мен түсінген де жоқпын. Сұрауды мен берген жоқпын, бауырым. Сұраудың айыбы жоқ ешқашан. Мен сені сұрап отырмын. Сен де бәрі жақсы ма деп. Мен де бәрі керемет күліп отырмын. Мен сені сол жауап күтіп отырмын. Иә, бәрі дұрыс болсын жігіттер. Үміткер. Бипатша. Күмпатша? Күмпатша да бәрі жақсы ғой. Бипатша. Бипатша. А, бипатша. Чәнмеші. Ат қойып алдық сосын. Бипка деп. Ау, бипа? Бипка деп ат қойып алдық. Бәрі солай айтады. Бипка деп қоямын. Иә, енді жаңа біздің Димаштың сәрегетіне қарап, мен риза болып жатырмын, тамсанып жатырмын. Негізі әрбір жігіт осылай дер кезінде өзінің қателігін біліп, иә, өзінің қате айтқан жерлерін түзеп, осылай артын кереметтей гүлдермен жауып жіберсе, ол қандай керемет. Енді отбасында да осындай ер азаматтармен, осындай байсалды, дөрекі сөйлемейтін сондай аяулы жар отбасында болатын болса, онда балалар да бақытты шаңырақта өмір сүреді дегім келеді, балалар да бақытты болады. Негізі әйел деген барлығымызға бір әйел деп оңай көрінуі мүмкін, бірақ былай ойлап қарасаңыз, ол сіздің сүп сүйкімді қарындасыңыз, иә? Ол сіздің аяулы да ажарлы әжеңіз, ақыл сұрайтын әжеңіз, сіздің ол аяулы да ақжарқын анаңыз. Әйел деген ол сіздің әпкеңіз, ақыл айтатын, сізге қашанда қолдауын білдіретін ол сіздің жан дегенде жалғыз жарыңыз ғой, иә? Ол сіздің отбасыңыздың ұйытқысы, балаларыңыздың анасы, жалпы отбасыңыздың мүшесін, жалпы ұрпағыңызды кеңейтетін, өсіретін, жарық дүниеге алып келетін ол сіздің жан жарыңыз. Демек, әйел деген барша қауымды құрметтеуіміз керек, сыйлауымыз керек. Және де енді әйелдер кейде айтамыз ғой өзімізде, ой осылай істеді, жоқ, біз де ер азаматтарды құрметтеуіміз керек. Ер азамат ол біздің әкеміз, ағамыз, иә, керісінше ініміз. Барлығымыз солай тату тәтті болсақ, бізден өскен ұрпақ, бізден өскен бала ол жаман болмайды. Керісінше елім деп жүрегі соғып, елі үшін барлығына дайын болатын сондай намысшыл қазақтың ұрпақтары дами береді дегім келеді. Өсе берейік, өне берейік, аман болайық. Бүгін 20 миллион болып жатсақ, бұйырса барлығымыз осы жерде үйленіп, отбасын құрып, бәріміз демографияға санымызды көбейтіп, арттырып, қазақтың санын көбейтіп, бұйырса 30 миллионға жеткенімізді тойлап отырайық дегім келеді. Ал Әліби. Енді дұрыс қой, Альмира ханым әйел демекші қазір. Айтады ғой енді, әйелдерді еркектерден көп дейді. Бола берсін, бола берсін, көп мейлі. Әйелдер бізге ешқашанда көптік етпейді деп айтқым келеді. Ат бәрекелді. Альмира жарайсың, Әліби жарайсың. Негізі өмірдің бастауы әйел. Өмірімізді гүл қылатында әйел. Неше түрлі тәтті тағамдармен қарнымызды тойдыратын әйел. Саусақтарынан бал тамған, неше түрлі шеберлікті де өмірге алып келетін, неше түрлі киімдерді тігіп, сіздерге қолғап, жүн нәски, балапандарымыздың бәрін қамтамасыз ететін ол әйел. Шаңырақтың ұйытқысы әйел. Жалпы алған кезде мойындау керек, әйелсіз еркектіңге күн жоқ. Иә, күні қараң дейді ғой. Өздерді әйелсіз, нәзік жандырсыз елестету қиын. Ол кісілермен сырласып, қолдап, Нұрдәулет айтқандай қорғап, демеу болап, және де бір шайдың басында отырып әңгімесін тыңдап, ол кісінде қолдап, ол кісінде айтқан сөздерін тыңдап, елеп ескерсек,
құрмет десек, бізден бақытты жан болмайды. Әйел тыныш болса, әлем тыныш қой ағай. Жақсы, арқарай жолға сұрайық енді. Ау, Димаш. Әйелді қыз келіншектер деп отырсыз ғой, өнер саласын жүрген соң барып, әншілікте, тамадалықта жүрген соң бір өлең шумақ есіме түсіп кетті. Айта кетсем болады жарай. Адемайна сұлулығы ғажаптың, неткен сұлу әрбір қызы қазақтың. Сол кешегі мамырда есіңе алшы, есіңе алшы еңлікпенен баянды, бұл қазақтың әрбір қызы аяулы дейді. Жақсы, жарайсың. Таныстыққа келіп оралсақ, құрметті. Ибат жантыңдайшы, ерасы менде. Ат қоп қойдық дейді сізге, ол өзіңіздің көңілден шықты ма? Иә. Жаңа, өзің айтып сен. Ыңғайсыз жағдай болып қалды, енді мен де мән бермеппін. Қыздарға деп алып келген гүліңізді, енді бипатша өзіне екен деп бірінші тұрып қалды да, бірінші гүлді сол бипатшадан бастауыңыз керек пе деген бір кішігірім ой болып қалды. Паплану келіп отыр, Альмира ханым. Иә, ыңғайсыз болып қалды, мен дайындал, үй тұрды да ол ар жаққа кетіп қалған. Сосын сіз жаңа Шерханның күлгенін, басқаларын күлгенін сіз бір мазаққа айналдырып жатсыз ғой, мазақ па деп ойлап қалып жатсыз. Негізі оған емес, біздің бипатша өзі күлімсіреп, артын солай күліп жауыз жібере салды, иә, ыңғайсызданып қалған. Одан кейін біздің қатысушылар да қолдап, күліп ештеңе етпейді деген сияқты саған бір қалқындап кеткені болды. Жарайсыз, бипатша, негізі сіздің орныңызда басқа қыз болса, басқаша әрекет көрсетер ме еді, неге үйттің дегендей. Ұнады ма енді біздің жігіт қалай? Кездесу барысында бір ұнамаған қырсыры, ұнаған қырсырымен бөлісіп отсаңыз, біз Димашты әлі жақын дұрыс танымай жатырмыз. Иә, сол кездесу барысында не? Бәрі жақсы, былай ұнады. Былай ақ көңіл, жақсы сөйлесіп сөйтіп кеттік, тұйықтығы жоқ екен. Бірақ ұнамаған бір несі досын алып шықты. И тұратта ол дейтін, андай слишком көп сөйлейді екен. Изысын сәл андай прикол ұстап сөйтеді да, бізде Ақтауда андай бір автомат жоқ, андай ішінде шоколад, сушняк, анау мынау тұрады ғой. И сондай алды да, сосын бізде Ақтауда ондай жоқ десем, типа Ақтауда дым жоқ дегендей қылып прикол ұстап слишком көп сөйлейді екен ол дейтін. Сол қарыз. Бұл жерде әзіл деп не қылып отыр? Иә, әзіл негізі дейтін. Әмир ханым, сұрақ қойып жіберсем болады ма? Көп жерде қыз, мен түсінем бір дүниені, егер қыз құрбысымен шықса, мен түсінем, қолдайын дұрыс деп. Бірақ енді жігіттің жолдас баласын алып шығып, және де ара қатынасқа, ол жолдас бала енді әзілдеген дұрыс шығар, енді орнымен бір әзілдеске, егер бірақ енді қатты кірісіп, сенен көп сөйлеп кеткені сәл дұрыс болмайтын секілді мен. Иә, слишком көп сөйледі ол. Ол былай болды. Бағана айттым Алматы. Иә, және де ел елге, жер жерге бөлінуге болмайды. Өте дұрыс. Біз бәріміз бір қазақпыз, қанымыз бір, жанымыз бір, тіліміз бір, дініміз бір, бір-бірімізді құрметтеп, әр қазағым ол менің жалғызым деп қарасақ, бізден біріккен, бізден асқан ел болмайды деп мен кәміл сенемін. Иә, Шерхан, не дедіңіз? Не дедіңіз? Бүгін бізде өзін өзі тану сабағы бірдеңе болып жатыр ғой, деймін. Біз күнде сондаймыз ғой, Шерхан, неге олай дейсіз? А, жоқ, мен өз өзім бүгін танып жатырмын, сезініп жатырмын ше, кәдімгідей мен Қазақстанда тұрамын ғой деп ше. Керемет қыздарымыз қандай бағалы, мен соны кәдімгі сезініп жатырмын да, түсініп жатырмын ше. Сол, Бауыржан мырза, сұрақ қойып жіберейінші. Димашқа сұрақ қояйын деп едім. Димаш, мен есімде қалғаным бойынша алдыңғы үміткеріңді сен қайтарып жібердің, слишком мен үшін идеальный деп айтып едің. Ал мінсіз да, мінсіз да. Қазіргі қыз қалай ұнап тұр, вроде. Сұрағыңызға жауап берейін. Қазір қайтар жүрмейсің ба тағы да мінсіз деп? Жоқ, жоқ. Ол былай ғой, енді сіздер сәл-сәл былай ойлап қараңыздаршы. Келген қызды мен слишком идеалды дедім, артынша қарындасым ретінде көрдім дедім. Енді мен келген үміткер маған ұнамайтын болып, ана қарындасым ретінде көретін болса, мен оған қара күйе жағып шығарып жіберу керек пе? Наоборот, мықты абыройын көтеріп жіберіп жатыр емеспін бе? Слишком идеальная деп. Сіздер сол тараптан ойлап қарамадыңыздар ма? Жоқ, енді бұл қызды қандай ма? Мінін айтсаңызшы, бір екеуін, например. Жоқ, сіз енді бәрін мақтап, біз Димашқа ұнады ма деп ойлап қалсақ, сіз қарындас қып шығарып саласыз деп. Бұл да қазір мақтап солай жасамайсыз ба деп жатыр. Және де сізге ұнамаған жер жоқ па деп. Ұнамаған жері, енді бүкіл адам пенде болған соң бар болады ғой, кейбір қателіктері. Бірақ әзірге мен ешқандай бір қателік байқаған жоқ. Мен соған қатты қуанышты болып жүрмін, шыны керек. Бәрі орнымен. Бәрі орнымен, сөйлейтін жерде сөйлейді, күлетін жерде күлейді, банағы достым деп жатыр ғой, енді соған жауап беріп кетейін. Алматын білмей қалдық енді. Сөйтеміз, сондай кезде кімге поддержка керек? Достарымызды хабарласамыз, не істесек болады, қалай бар? Мен прямо вообще ештеңе білмеймін. Сөйтіп кеттік, бірақ жүр деп, аняққа апарып, неаққа апарып, сосын барып енді былай қарасақ, аняққа, мынаққа үш жерге барып, сосын Чемалғанға барған, ол таксимен
ол эми мойындау керек энди ол бираз дүйнөгө кетип калат ол ишине керек. Сол кезде досум көмөккө келип касында жүрдү. Оно турган иштеген жок деп ойлойм энди. Энди баны арсын бир кайры бар деп кеттик кой энди. Ошол жерде ойбой. Ата болуп калдык кыз. Баганагы эркектер калма ишине керек ашулансаңдар спортпен чындыгып жүрүңүздөр. Мындай болмайт. Бул сыйлыктар, таттилер Бипкага. Ömürümüz, endi jaqsı söz jarım ırıs deydi go, ömürümüz mändi bolsın, dämdi bolsın, tätti bolsın degen niyetti tättiler äkep berdim men. Ya? Osı jerde bir kısqa bir qayırıp ән айтып берсем ба деп отырмын да. Ашылып отырмын бүгін Альмира. Қыстамаңыздаршы мен, шабайыншы бүгін. Сіз шапшын, ақыл ұстамайық. Тоқтатпайықшы сізді, аха. Аха. Aha. Osu mikrofonu aytay bereyim ba? Osu men aytay ber. Aha. Onadın, onadın, sululuk pen nege meni sınadın. Onadın, onadın, tänirimden sende soldu suradım. Onadın, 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 onadın. Onadın, onadın, onadın. Jalpı, kızlarınız onadı. Küştü, jaksı. Übey. Ne kadar kalsamız? Aha. O, hoş bulduk. Ne? Yok, tisip jatkan yok, sizin özünüz. Özünüz gülüp jatırmız, al. Onadın, deydi. So? Негизи Бипатша сондай ақ көңіл, ақ көңілдігі түрне шығып езуі сондай адамды тартады екен, сондай сүйкімдісіз, әдемісіз, осы қалпыңыздан таймағыңыз деген келеді. Сондай көз алдыма бір кереметтей аппақ келін елестеп отыр да, жүгіріп, шайнегін көтеріп алып, осындай күлкісімен барлық қонақтарды қарсы алып алатын әдемі көрініс көріп отырмын негізі. Білмеймін ол Димашқа бұйыра ма ол келін әлде басқа біреуге ме, сол үшін бағалаңыз деген келеді Димаш. Негізі аппа демеңіз. Жалғаса ма Димаш? Енді Альмира ханым, бауыржан мырза, мен сізге айтайыншы, мен ең сүйікті қатысушыларыңыздың бірімін ғой мен енді. Иә, өте қатты жақсы бірімін. Өтініш болып тұр да сізге. Бері келе аласыз ба, микрофон ұстап тұра аласыз ба? Иә. Осы микрофон. Көмегіңіз керек деп. Микрофон ұстап тұру керек. Көмегіңіз керек болып тұр. Так, сәл кез. Сондай романтик. Мен былай тұрайын. Бұл жерде екі кездесу жері бар. Соның біреуін таңдасаң сен. Не деп жазылып тұр? Мә. Айта бер. Балалық шаққа саяхат дейді. Ерекше. Балалық шаққа саяхат, сонда қайда қыдырасың? Бірінші тауға саяхат, екінші балалық шаққа саяхат, бір балалық шақты еске алып андай болады. Қазір үлкендерге істеп қойған ғой батуттарды, секіріп ойнайтын, сол сияқты барып көңіл күйіміз көтеріп, сондай ақша құртпайтын жер жақсы көреді екенсің. Тау жаңағыдай балалық шаққа саяхат. Әзіл ғой енді. Өзім сүйікті қатысу үшін болғаннан кейін әзілдейтінім бар. Тартық жалғасады. Негізі қымбат Альмира ханым бұйыр. Мен білмеймін ондай есік алдында да бар ғой дегенім ғой. Жақсы, құрметті көрермен, бізде жарнама. Жарнамадан кейін дансы жалғаса ма жоқ па? Жаңа үміткер кімді таңдады? Барлығын білген білетін боламыз. Төремен жарнамадан оралдық және Димашқа сұрақ қойылды, таныстық, жалғаса ма жалғаспай ма деген. Таныстық әрине балық шақтағы саяхатта жалғасады. Ана, айтасың ба, ана гүл даған кезде қызың қайсы болып қалды ғой енді. Сол кездегі мен енді ойым, негізі ниетім, нерден біз отбасымыз дейміз ғой осы жердегі. Бірінші отбасымнан бастайын дегенде осы жерде әпшелеріміз отыр, мысалы үлкен азаматшалар отыр. Солардан бастап барып, содан кейін барып
özümdük ne berin деген ниетим. Мен өзүмө көп алып койдум. Жок, иштеге титтары дурус, баары жакшы. Келгениңизге үлкен рахмет, Бипатча ханым. Жагымды жакшы эстеликтер менен буйрутса кездешүүлөрүңүз жагымды жакшы жаңылыкка толу болуп бизге оралыңыздар кездесип. Сизди чакырып салайык, рахмет. А, еще мен жаңа бир плакат бергем, сону устап колдо билдирип отурсуңдан да алып. Buyur mu bana versem ustamağın eşkim? Kim ustama ha? Zarina sizge vergen mi? Onun şevi susa da usta oturun da. Çağaydı rahmet. Aladı mı alat plakatta ha? Al, şimdi ortağa Rasulbek ben Zarina'nı şakırsak gelinizdir. Aha. Birden sizlerde foto video bar eken men sezip durmun. Jawapkerchilikleriniz jaqsı. Sizlerin til gözüm tasqa her daim osılay bolıñızlar. Zarina men Rasulbek'tin arasındağı tamaşa keremet кездесулерге куә болайык. Болмы? Аха. Көздерің дейді. Не деген кездесу далада? Басқа еш қайда бармадыңыздар ма? Жоқ, только сол жерді түсіргенбіз ғой. Қалған жерде енді күнде таңнан кешке дейін біргеміз негізі. Бірге қайтамыз, бірге осындамыз деген сияқты күнде бірге тамақ ішеміз барып. Только сол жерді ғана әдемілеп түсіріп алыппыз да. Қалған жерлер енді онша болмай қалды. Сол үшін тек осы жерді ғана жасадық енді. Ал Зарина. Қайырлы кеш баршаңызға. Біз қай кезден бастайын әңгімемді? Өткен демалыстарда мен Түркістанға барып қайтқан болатынмын. Өте бір жақындарымды көріп, сағынышымды басып, кішкене рухани заряд жинап келдім да. Бірақ соңында қимай қалдым. Расул сол кезде мамаға үйге гүл беріп жүрген болатын. Мамаларға сәлем айт. Осылай Расулдың көңілі шынайы деп барынша айтасың ғой енді. Өзің не көріп жүрсің, соны айт, шынайылығыңды айт деген сияқты көңілін айтты. Жарайсыз Расул. Түркістаннан келген соң жаңа еңліктің туған күніне бардық. Еңліктің туған күнінде отырдық. Расул кішкене ауырып отырды ма? Бірден андай көңіл күйі түсіп кетті да. Бізге араласпай, солай сөйлемей отырды да, қайтайық дейді да бізге, маған айтады. Сосын мен қазір қайтқым келмейді дедім. Жарты сағаттай отырайық, сосын барлығымыз бірге қайтамыз қыздармен деген сияқты айттым. Сосын Расул жарайды онда деп, ондай ренжіген сияқты кетіп қалды да. Түсінбей қалдым, не үшін бір жарты сағат отырсақ болатын еді ғой, бәріміз бірге қайтатын едік деген сияқты. Себебі еңлік, Ақтолқын, Аяна мен де туған күнімде соңына дейін жүріп қызмет етті да. Сол үшін мен де олай тастап кете алмадым. Сол үшін Расулға отырайық десем, ренжіп кетіп қалды. Түсінбей қалдым да, бір андай бұйрығын жүргізгісі келе ма, мүмкін бір солай түсіндім мен. Ертесіне сөйлескіміз келді, бірақ сөйлестік. Бірақ Расул сізге айтқым келеді андай адамды қыз баласын әлі біз таныстықта жүрміз да сен былай жаса былай жаса отыр тұр деген нәрселер әлі ерте сияқты деп ойлаймын бізге ше. Енді жаңа еңліктің туған күніне оралатын болсақ ол жерде шыны керек ханзадалықтың таныстыру кезеңі бар ғой сол жерде болды да и содан кейін болғандықтан қатты шаршадық та біз ше қатты шаршап басымыз ауырып бүткіл энергиямыз соған кеткеннен кейін кішкене шыны керек мен ауырып тұрдым да ауырып тұрмын шыны керек мазам болмай жаттым ол жерде деші бүйтіп мүләйімсіп дей ма қалай айтайын солай болды сол кезде айттым уже сағат кетіп бара жатыр да 12-ден асты 12 емес даже бірге кетіп бара жатыр да бір болып жатыр сөйтіп Заринаға айтқанмын ғой Зарина осындай осындай мен ауырып жатырмын көріп жатсың мен қайтуым керек қайтайық бірге деген сияқты қылсам бұл Зарина айтады жоқ мен до конца отырамын деген сияқты қылды да сосын тұрдым да жарайды онда сен отыра бер мен кеттім дедім да кетіп қалдым мен ол кезде мен шыны керек күліп Зарина анау мынау деп еркелетіп өйтіп айтатындай шама болмады шыны керек серьезно тұрдым жарайды қайтып кеттім дедім да мен кетіп қалдым оны бір сондай бір болған оқиға болды да оны бір үлкен қылып айту ол кішкене бір ерсі болған сияқты деп ойлаймын негізі иә енді тем более ортаға мен айтып кетейінші осы жерде иә Расулбек өте дұрыс айтып отыр ғой жақсы айтып отыр негізі иә менің ойымша негізі Зарина бір Расулбекті тыңдамайтын сияқты бір
өзіне былай өзінің ығына жыққысы келе ма, сондай сияқты көрінеді де маған жалпы. Негізі менің ойымша қыз бала еркектің сөзін әрқашан құлақ асу керек деп ойлаймын. Еркек осы уақытта қайттық дей ма, сол кезінде Зарина сен тұрып қайта салсаң, ол жерде саған ешкім ренжімейді. Сен подругаларыңда, артшақтағы адамдарыңда отыра береді ғой, өзің Расулбекпен қайтып, сырласып, Расулбек сені үйіңе апарып тастап, өзі артынан қайтып деген сияқты, енді бала да шаршап тұрды, көріп тұрсың енді сен. Сол жағынан менің ойымша қыз бала еркекті тыңдап, еркектің ығына жығылғаны дұрыс. Ерасыл, сен олар таныстықта жүріп, сиволиш, ол не? Тұр отыр деген бәрін істеу керек па сонда? Ана что, игрушка что ли, мен түсінбеймін. Жоқ, мен тұр отыр деген істе деп тұрған жоқпын ғой. Расулбек тұр отыр деп айтпайды оған негізі жалпы. Зарина айтып тұр ғой енді, Заринаның өзі айтып тұр ғой. Иә, айтады да енді, жүр қайттық, бірге қайтайық. Екеуміз таныстықтағы адамдармыз ғой. Мен сені жалғыз тастап кете алмаймын бұл жерде. Сен өзіңді жалғыз қайтқаныңды қаламаймын, менмен бірге деп деген оймен айтты Расулбек. Сол кезінде Зарина тұрып Расулбекпен бірге таныстықтағы жігітімен бірге қайтуға міндетті деп ойлаймын сол жерде. Енді мына жерде сен отыр, мен тұр деген сияқты болып кетті ғой. Негізі Регина соны тікелей түсініп қалды деп ойлаймын. Ой, негізі ондай прям тұр отыр деген нәрсе жоқ, оның астында астары бар. Айтайыншы, енді мен айтып сесе тыңдадың ғой сен, Регина. Және сол жерде нормально түсініп тұр. Просто бір мысал ретінде келтіре салып та соны тікелей түсінбей ақ қояйық, иә? Мен де мысал ретінде сөйтіп айтып тұрмын. Шерхан, рұқсат па? Онда түсінген екеміз. Аузын жапшы. Сабыр, Регина. Альмира хан. Ау. Мына жерде мен былай ойлаймын да, Расулдікі енді дұрыс-дұрыс деп жатыр ғой барлығы. Может, сол кезде шаршап тұрған шығар, ауырып тұрған шығар. Бірақ сонда да жарты сағат Зарина қалайықшы деп өтініш айтқан кезде, еңліктің туған күні менің құрбым ғой деген кезде, Расул қанша шаршаса да сол жерде 30 минут болсын қалып, бірге Заринаны алып үйіне апару керек еді деп ойлаймын да. И жаңағыдай, бұлар енді таныстықта жүргеннен кейін өйтіп отыр тұр дегенге дұрыс емес деп ойлаймын. Енді бірақ туған күннің темасы қозғалып жатыр ғой, еркекшесіне келгенде Арина маған қарады да, қайтамыз ба деді, мен де тұрдым да, үйтіп айтпады бірақ. Тима қайттық деді, мен де алдында қайтып кеттім, болды. Бұл жерде сөздің шыны керек, бір-біріне баланстау керек екен, енді мен үлкен уже есі, мен ол жерде отырғаннан бір пайда жоқ та маған. Значит, Аринаның ақылы сол жерде менен қатты жақсы деп жатыр да, қайту керек болды, мен де қайттым. Неге қайтпады? Себебі Заринаның Расулбекке мүлде қызығушылығы жоқ. Былай сыртынан да байқап жүрміз ғой. Тек Расулбектің қадамдарын сыйлап, әйтеуі бірдеңе болып қалады деп көріп еді, енді оған ештеңе болмай жатыр. Әйтпесе ұнатқан жігіт болса, сол жерде бірге ауырып тұр, оның үстіне бірге қайтып қолдайтын еді. Інісі ретінде қарайды Зарина Расулбекке. Бұл жерде енді менде бір ой бар да, кейде ойланамын, екеуі де соңғы күндері бір қатты махаббаттан өліп ұшып жүр деп айта алмаймын. Енді бір қолдаушылардың сондай сыйлық жіберіп, қолдаушылар бірдей бір видеолар жүктегеннен кейін екеуіңізде бір сондай мотивация бола ма қолдаушылар үшін? Сол үшін ғана бір екеуіңізде бір сыйластық жүрген сияқты да араларыңыз. Әйтпесе мен сырт көзге бір махаббат деп айтпас едім. Расул. Мені негізі білесіздер ғой, бір қыз баласы ретінде олай сезімді ашып айта алмаймын да, бірақ Расулбекке білесіздер андай көңілім қалып болғаннан кейін енді ғана жібіп ашылып жатырмын. Оның үстіне қазір Расулбекте андай қиын ханзадалыққа дайындық күндер болып жатыр. Екеуміз кейде кездесуге баруға да шамамыз жетпей қалады да ше. Сол үшін бір андай жоқ нәрсені сезім жоқ деп айтпауды сұраймын. Ал бұл сыйлықтар Бұл сыйлықтар Расул мен Заринаға қолдаушыларынан. Жақсы. Енді мен неге ол сыйлықтарға қалай тіреліп қалдым? Өйткені егер де қыз баласы, енді ер азаматқа қалай екенін білмеймін, егер қыз баласы расымен де жоп ретінде жіберген сыйлықты егер ұнатпаса, алғысы келмейді, өзің аласаш дегендей, немесе көңіл күйі түсіп шығады ортаға. Ал Зарина бізде ылғи қуанады. Енді Расул екеуіне десе, бірдей толстовка, бірдей жейде алып келген екен өткен жолы, екеуі қуанып жаңағыдай, енді білмеймін, сондай бір жұптық. Ал қалған кездерде Ақтолқын мен Зарина бірге жүреді, Расулды мен мүлдем көрмеймін деген сияқты ғой. Енді айтарлықтай фото видеода жоқ, екеуіңізде бір жаңалық та жоқ, прогресс жоқ. Былай айтқан кезде сол баяғы туған күннен ерте қайтты, кеш қайтты, мен алып кетпеді, сол баяғы әңгіме. Және хаты бар екен, оқи қойсаңыз хаты.
Расул, Зарина, бақытты болыңыздар, қолдаушыларың деп жазып. Негізі Альмира ханымда өте қатты қосыламын сізге. Туған күнде сөйлерде мен де болдым. Бір мысал ретінде келтірейін де мен Тима мен Арина отырды. Бір қарасын көз тойады ше, екеуі кәмде махаббат сезіледі екеуінен. Бір-біріне деген бана жаны ашып, су құйып беру болсын. И неге қарайсың да? И мен кешіріңдерші мен ше, жаман ойым жоқ сендерге. Араларың іртісі ол, бірақ қарайсың, дым жоқ екеуінде көрінесің бе? Дым жоқ. Дым жоқ, ашиын отырады болды. Еще қарадым, мен бір сыртқа шығып келдім, кесем Расул жоқ екен да. Шынында, ей, Расул қайда дегенім, кетіп қалды деп отырды Зарина. Мен түсіне алмаймын, бұл ер жігіттікке сай тірлік емес деп ойлаймын, ол кетіп қалған шыны керек. Жа, екеуі сәл түсінбей қалдым, Димаш, сен мақтадың ба, даттадың ба, не істедің? Жарасың ба, жараспай ма? Димаш, мына жерде ер жігіттікке сай деп ауырайтын деп ойламайсың ба, бауырым? Жоқ, қызды тастап кету. Қыз тастап кету сен сай деп ойлайсың ба сол? Қалай тастап? Мен тастап кетіп тұрған жоқпын. Біз бір отбасымыз ғой. Мен отбасыма тастап кеттім ғой, бауырым. Жоқ, бауырым. Бұл сенімен жүрген адам. Жоқ, бауырым, сен андай қатты. Жоқ, сен әдемі сөйлейсің, жақсы сөйлейсің, пікірің ұнайды, бірақ андай жекеге өтіп барып, ер жігітлікке сай деп айтуды қой, бауырым, е? Расул да, мен саған алдында да бір рет айттым да, бір рет бір қателік істеген кезде айттым. Еркектің еркектілігі ол қателігін мойындағанда деп. Сен аласында абырат құра бересің да, сен кіп нерде бүкіл маған қосылады шынымен де. Сен тасап кеткенің дұрыс емес ол. Жоқ, бауырым, сенде де қателіктер бар. Біреуге сен бүйтпедің, сен бүйтпедің деп айтпай ақ қойшы, брат. Ертең сенен де бірдеңе шығады. Бетіңе басатындар сол кезде де шығады, брат. Сондықтан керек емес, бауырым. Пікіріңді айт, бірақ ер жігіттілікке сай емес деп асын сызбай ақ қой. Ер жігіттілікке сай емес дегендерің біртүрлі екен, біртүрлі қуадық. Мен айтайын сені, болса болатын жар айтсақ, ә? Әрине. Сен енді ойыңды естідің ғой, Димаш. Бірақ өзімнің ойым, білмеймін, менің ойым Альмира Асхатқызының ойымен келеді негізі. Екеуінің бір ішкі жан дүниесі, сырт келбеттері, барлығы әдемі жарасып келе жатқан нәрсені бір көре алмаушылықпен айтып отқан сияқтысыңдар да, ештеңе жоқ, бірдеңе, анау мынау деген сияқты. Наоборот, кішкене поддержка берсіңдерші, басқа осы тәтті жұптар шыққан кезде, иә, ештеңе жоқ, араларыңда ұрыс керіссіз, онсыз болмайды ғой деп түсінікпен қарайсыңдар да, ал енді сәл бір кетіп қалған екен, соны бір түртіп аласыңдар да, ештеңе жоққа шығарып жатсыңдар. Жоқ, ерге, білмеймін, сіз қайғылып несіп отқаныңызды, мен бағана айта кеттім оны. Кешіріңіздерші, кешіріңдер, мен сені араларың іртісі салғым келіп тұрған жоқ, бірақ мен именно сол ситуацияны айтып жатырмын. Тима Ғарина қараймын, махаббат сезіледі менің көзқарасыммен, ал неге қараймын, ештеңе сезілмейді деп жатырмын. Оның тұрған не бар екен? Димаш, білесің бе, не үшін? Өйткені бұл екеуінің ұстанымдары мүлдем бөлек адамдар. Ал Арина мен Тима, олар мүлдем бөлек адамдар. Тұрсың ба сен былай не айтып жатқанымды? Ойбай, не қылдың нұрды? Жоқ, ұстанымдар қарасай бөлек адамдар екеуі де. Оны мен прекрасно түсініп тұрмын, енді қараңдар. Мен сендерге тағы бір живой пример келтірейін, не екен менің көзқарасымдағы. Былай болды, мен өтіп бара жатқан едім, Зарина су құйып жіберші деп қалды маған мысалы. Зарина да су құйып жіберші деп қалды. Мен айта кетейінші осы жерде. Ал ер жігіт деген қасында отырған кезде бәрін қадағалап отыру керек. Су тасып қалмас, су құйып беру керек деген. Білдік болды, қойшы. Ал Аяна, айтшы. Рахмет. Базар, рахмет. Жоқ, мына жерде Димаш, сен базар жоқ, пікіріңді айт. Сенің пікіріңе еш нәрсе деп қосылмаймын. Базар жоқ, айт пікіріңді. Объектив пікіріңді айтасың. Бірақ, брат, мына жерде келесі ер жігіттілікке сай емес деп айтпай ақ қой, жарай ма? Мысалы, ескер. Осы Димаш пен Расулбек сөзге келіспей қалатын күні Димаш міндетті түрде қызыл костюммен отырады екен да. Менің байқағаным осы болды. Құдайдың шеберлігін қараңыздаршы. Расымен де. Иә. Не ой, өзім ұстап тұрайық, иә? Не ма, екеуің араларында диалог біте ма, бітпей ма, шаршап кеттік қой, сөйлей алмай кеттік қой. Осы тұрғыда мен былай айтайыншы. Шерхан Аянаға сөз беріп қойған едік, Аяна айта салсыншы. Мен мына жерде бағана Ерасыл айтып кетті ғой, әйел адам ер жігіттің сөзін сыйлау керек, тыңдау керек, оның барлығын базар жоқ, біз түсініп отырмыз, біліп отырмыз. Бірақ бұл жерде Зарина жалғыз өзі қап тұрған жоқ қой, дұрыс па? Қасында мен бармын, ақ толқын бармын, безопасности қалып жатыр, біз бір үйде тұрамыз, онда тұрған ештеңе жоқ, сыйламады, үйтті бүйтті деп мына жақта қанша адам араларына от сап жатыр да. Мен мысалы көремін, екеуінен бір күшті химия көремін, бір бірін түсінеді, бір біріне көзқарастары өте керемет та, ал мына жақта отқандар только от не көремін дейсіз? Химия. Демек құрбысы айтып жатса, құрбысының сәл бір 80% ойын жеткізді деген ой ғой, иә? Бұл жерде демек Заринаның Расулбекке ойы кішігірім өзгеріп келе жатыр. Дұрысталып келе жатыр дейік. Жоқ, біз негізі басында провокация арқылы біліп аламыз ғой, қалай не болып жатқан. Негізі біз басында осында бір тәтті әңгіме айтамыз деп шыққанбыз негізі. Жаңағы үйіндегі ата-аналары да, сестралары да енді танысып көр, жігіттің несі, ниеті шынайы болса деген сияқты әңгімелер болған екен. Сондай нәрселерді айтамыз деп шығып едік негізі.
Ya ya. Бәрі шынды. Құрттығы деген ең басты сұрайтыны шынай ма дейді да, ой шынай ма, әлде бір өтірік жасап жүрген жоқ па деген сияқты сұрайды. Осы маған шынай айтты, былай айтты, былай айтты деген сияқты. Барлық қалай бар солай айттым. Ол кісілер онда танысып көр, ода тұрған ештеңе жоқ деп, анам да өзін жарайды деп рұқсатын беріп, солай не істеп жатыр, қолдап жатыр. Әлібей. Енді бұл жерде бар ғой, мынау даудың басы басталып отқан, мен кімнің жаңағы Расылбек сенің қателігің білесің ба? Сен барып Заринадан Зарикош жүр қайтамыз ба деп емес, еңлікке барып біз Зарина екеуміз қайтып баратырмыз деп бірге алып кеткеніңде осындай жағдай болмайтын еді. Сол кезде енді қара Расылбек, ол кезде мысалға сен сөйлегеннен кейін кімде Заринада жоқ, мен қалам деп көзінше айтпайды ғой, біз еңлік екеуміз қайтамыз дейсің, кетіп қаласың, болды. Осыны айтайын деймін. Керхан. Я, жаңа мен де Аянамен қосылам, мен де химия көрем бұл екеуінің арасынан. Негізі жаңағылы бір айтып жатқан туған күнде бізде болдық. Енді ол туған күнге барғаннан кейін Ақбота екеуміз бірге бардық. Және Ақбота, мен былай түсінемін де, өз түсінігім бойынша қыз баласы қайтам десе, оны алу керек те, шығарып салып, өзің келіп қайтадан отыра беруге болады. А егер енді жігіт боп, Ақбота сен қала бер деп, мен кете алмаймын. Например, келгенде ше, сол үшін соны айтып жатырық та, Расул, сен онандай бір сөзді тізе боласың да, соны өзіне қайтарып қоя бересің, қоя бересің, қоя бересің. Сен сол кезде Заринаны күтуің керек еді, болмаса шаршап тұрсаң да, біз сендерден кейін білесің бе, ұзақты отырғанда жоқ ол кезде. Бір жарты сағат па ары кетсе отырып, одан кейін қайтты барлығы. Просто шығарып салу сенің міндетің еді негізі деп. Сонда үйіне апарып салып қайтадан келетін бе едіңіз? Кім? Туған күнге? Жоқ, мен иә. Сіз шығарып саламын да қайтадан келе беремін. Жоқ, ер азаматтың туған күні болса солай істейсіз ғой, ал қыз баланың туған күні болса? Айтып отырмын ғой, еңліктің туған күні болды ғой күн. Мен өзім ары қарай қалдым Ақботаны апарып сап. Қайтадан келдім да. Ақбота қандай ақылды, иә? Ақботаның түсінігі бар ғой, енді түсінеді ғой мені, иә. Мол екен. Сен еді маған. Бізде қазір сенім мол. Шүкір. Өте керемет, түфай-түфай көз тимесін. Шүкір. Сәлем жаным. Мен де қызым сағындым. Ойбай. Сима. Мен де қызыма сәлем айтам. Өте қатты сағындым Альмира ханым, шынымен. Бір күн болды ма? Бір күн болды ма? Как будто долго болған сияқты. Жылап қалмашы жаным. Қайрат музыка ше ойнап береді ортасында жылап. Өз жылағым келмейді, өз Арина есіме түсіп кетсе. Жылағым келіп отыр. Енді бұл жерде енді барлығы өздерінің пікірін айтып жатыр ғой, енді сағыныштарын айтып жатыр, жақсы көретіндерін. Дұрыс, араларында химия бола берсін, тәтті әңгімелер бола берсін, бірақ бұл жерде түсінетін нәрсе, қарайықшы, бұл жерде неге екі тарапты ұстамаймыз? Жақсы, сіздер жігіттердің ойларынша дұрыс шығар ол, бірақ жоқ, Расылбек, сөзіңізді бөлейін, бірақ жұрттың ойына, елдің ойына ешқашан мән бермеңіз. Тек керісінше сіз сондай бір Заринаға деген сезімдеріңізді айтып, барлығының аузын жауып тастауға сіздің шамаңыз жетеді деп ойлаймын. Бізде жарнама, жарнамадан кейін таныстық жалғасама жоқ па? Және Ернардың үміткері аяулымның айтары бар екен, не жағдай болды, ақ қарасын анықтайтын боламыз. Жарнамадан оралдық, және де біздің қасымызда Жандос. Жандос, келді десеңші, сыйлық келді десеңші. Бұл керемет тәтті Нұрдәулет пен Аидаға хат бар. Қандай күшті әжелер. Сіз оқи сал. Өзіңіз оқи салыңыз. Нұрдәулет, Аида, бақытты болғыла, біз сіздерді жақсы көреміз. Өмір жолыңар ұшыл төрт той татты болсын, Бішкектен қолдаушы әжелеріңдер. Аха, сіздерге рахмет үлкен. Екі қолмен ұстаңыз, иә? Микрофонды бересіңіз. Аха, Жандос, келесі. Келесі сыйлықтар. Келесі қолымдағы сыйлықтар Шерхан мен Ақботаға тағы да қолдау. Вау, Шерхан, Ақбота. Бізде жұптардың қолдаушыларының сыйлықтарының кәдімгі жарысы өтіп жатыр. Ханзадамен қоса күнде. Шерхан, Ақбота, өмірде қалса екен жарқын іздер. Шерхан, Ақбота, өмірде қалса екен жарқын іздер, жарысып қол ұстасып өтіңіздер дейді. Ой, жақсы, рахмет. Рахмет көп-көп ниеттеріңізге. Мынау хаты бар екен, иә, ішінде. Оқи ғой, әрінде. Хаты бар екен, міне. Былай істей салайық. Жырта ғой, иә.
Ой, Альмира. Тұртап қойыңыз. Я, асып қойып оқиым дейді. Я. Енді құрметті. Жоқ, ана хатын оқымаса кейбір қолдаушылар ренжіп қалатыны бар екен, мен соған айтқаным ғой. А бұл тәттілер енді жемшедектер Тимурға. Тимур. Жаңа жылап жатыр еді. Бұйырса, бізде де болады қолдаушылар. Бізге де береді сыйлықтар деп. Тимур, оқи ғой. Бұлай ойда тұрса. Біздің қолдауш... Акен сақ, пейсаңыз. Біздің қолдаушыларымыз жеміс жидекпен ғана шекпет... Оқ беріңізші. Біздің қолдаушымыз жеміс жидекпен ғана, қолдауымыз жеміс жидекпен ғана шектелмейді. Жай ғана біздің сізді әрдайым қолдайтынымызды ұмытпаңыз дейді. Достарыңызбен бөлісіп жеңіз. Мәди, Ардақ, Нұрболат қолдаушыларыңыз. Менің жақын бауырларым екен ғой. Жоқ, соларға. Жоқ, достарым, сол достарыммен бөлісіп жүр дейді. Мен де ана түріне қарап. Бөлісесің Нұрболат пен енді. Аха. Ал Расылбек, Зарина. Иә, сол біздің де қолдаушыларға алғысымыз шексіз. Зарина риза болып отыр, бір ай жетін болдық нан деп. Жалпы, негізі танысық жалғасады ғой, иә? Сіз Заринаны жақсы көресіз бе, Расылбек? Мен Заринаны ма? Мен Заринаны негізі негізіміз жалпы жақсы көремін, иә. Жалпы деген қалай болады екен? Жалпы жақсы көресіз. Барлық. Демек, таныстық. Зарина? Алдыңғы эфирде түсіністік болмай, түсінбей қалды да көбісі. Жаңағыдай қызғандыру үшін немесе дәлелдеу үшін мен ондай нәрсені жасамаймын. Өйткені адамның жүрегімен, сезіммен мен ойнағым келмейді. Ол нәрсе қатты бататыны, қатты ауыр тиетінін мен өзім жақсы білемін. Сондықтан мен Расылбекпен мүмкіндік беріп, жақсы адам ретінде қарап, танысып жатырмын және бір қатты көп нәрсе күтпесеңіздер екен деймін, себебі біз әлі таныстық жұбы емеспіз деген сияқты. Сол себепті таныстық жалғасады. Ай, рахмет, тамаша. Жайғаса қойыңыздар. Расылбек сыйлықты ала ғой, ай, жарайды сын.